Елімізде эпидемиологиялық ахуал одан әрі ұшығып барады. Соңғы тәуліктің өзінде коронавирус 1105 адамнан анықталып, 13 науқас осы індеттен көз жұмған. Әсіресе Алматы қаласындағы жағдай алаңдатарлық. Сондай-ақ батыс аймақта да дет қайта күш ала бастады. Мәселен, бүгін Атырау облысы қауіптің қызыл деңгейіне енді. Бұған мамандар Наурыз мерекесін жаппай тойлаған тұрғындарды кінәлеп отыр. Сары аймақтағы өңірлер қатары да артқан. Атырау облысында соңғы тәуліктің өзінде 65 адам вирус шықтырған, оның 21-і теңіз кенішінің жұмысшылары. Осылайша өңір сарыдан қауіпті қызыл аймаққа ойысты. Бұған мерекені жаппай тойлаған тұрғындардың өздері кінәлі, дейді мамандар. Арушаңдықтың көтерілу халық арасында талаптарын сақталмауы, көпшілік орындарға бару жаңағыдай қонақтық сияқты көрсу бір-бірін үйіне, соның нәтижесінде осындай жағдайға әкеліп отыр. Дегенмен өңірдің бас санитар дәрігері карантинді күшейту туралы қаулы шығаруға асығар емес. Өйткені облыс қызыл аймақта ұзақ тұрақтамайды деген сенімде. Жарты жылға жуық жасыл аймақта болған Ақтөбе облысында да коронавирусқа қатысты ахуал күрт нашарлап кетті. Қазір өңір қауіптің сары деңгейінде тұр. Осыған байланысты шектеуді күшейтуге тура келген. Яғни адам көп жиналатын шараларды өткізуге қатаң тыйым салынды. Бұған қоса мешіттерде жұма намазы оқылмайтын болды. 2021 жылдың 26 наурызынан бастап Ақтөбе облысындағы мешіттерде жұма намазы өкінішке орай уақытша оқылмайды. Ауылдық, аудандық мешіттерде жұма намазының орнына бесін намазы оқылады. Ал қалада жамағаттың көптігіне байланысты жұма күндері сағат 11:00 мен 15:00-дің аралығында қала мешіттері жабық болады. Қарағанды облысы да сары аймақта. Мұнда соңғы аптада індет жұқтыру көрсеткіші 20%-ға артқан. Әсіресе вирусқа зейнеткерлер көптеп шалдығуда. Өткен аптада тіркелген науқастардың 26,4%-ы 60 жастан асқан адамдар. Осылайша қазір қауіптің қызыл деңгейінде Алматы, Нұрсұлтан қалалары мен Батыс Қазақстан және Атырау облыстары тұр. Ал Ақтөбе, Қарағанды және Алматы облыстары сары аймақта. Өткен тәулікте елімізде індетпен тағы 1105 адам тіркелді. Науқас саны бойынша көштің басында Алматы қаласы. Мұнда бір күнде 341 адамнан коронавирус анықталған. Ал Нұрсұлтанда 195 адамға осы диагноз қойылыпты. Өкінішке қарай 11 адам індеттен көз жұмды. Тағы 2 адам пневмониядан ажал құшқан. COVID-19-ға шалдыққандардың жалпы саны 236 мыңнан асты. Нұргүл Нұрланқызы, жаңалық Ахаш, Тәуірбек Бозекенов, КТК.